қазіргі қолданыстағы заңнамаға сәйкес тестілеуден өтіп, шекті балл жинаған және портфолиясын белгіленген талаптарға сай қалыптастырған педагогтерге өтініш берген біліктілік санатына сәйкес қосымша ақы ағымдағы жылдың 1 қыркүйегінен бастап төленеді. Алғашқы тестілеуде, яғни ақпан айында, шекті деңгейге жете алмаған, бірақ портфолиясы талаптарға сәйкес келетін педагогтерге шілде айында қайта тестілеуден өту мүмкіндігі беріледі. Егер қайта тестілеу нәтижесінде де екінші рет шілде айында өткен кезде шекті балл жинай алмаған болса, онда өтініш берген тиісті біліктілік санаты берілмейді және олар 1 қыркүйектен бастап енгізілетін пилоттық режимдегі аттестаттаудың жаңа моделіне қатыса алмайды. Енді 1 тестілеуден өте алмаған педагогтерге қатысты айттық, июль, яғни шілде айында өздері қайта тапсыруға мүмкіндіктері бар. Егер де осы педагогтар жоқ, шілде айында біз тестілеуді тапсырмаймыз деген педагогтарға, яғни екінші тестілеуден өтуді қайталамайтын педагогтер ағымдағы жылдың қыркүйек айынан бастап пилоттық режимдегі аттестаттаудың жаңа моделі шеңберінде аттестаттауға қатыса алады.